Құрметті телекөрермен, тамаша әуезді әнмен тікелей эфирдегі бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырамыз. Енді біздің қонақжай студиямызға қадірлі қонағымыз келіп жайғасты. Дәстүр бойынша әріптесім толыққанды таныстырып өтсе. Иә, қымбатты көрермендер, таныс болыңыздар. Шымкент қаласы қорғаныс істер жөніндегі департамент бастығының орынбасары Ринат Мадияров мырза бізде қонақта. Ринат мырза, ассалому алейкум. Қош келдіңіз. Қайырлы таң. Енді сіздер үшін әрбір таң ерте басылатындығы сөзсіз, тіпті жұмысқа ерте кірсесіздер, сондықтан бүгінгі жұмыстарыңызға сәттілік тілегіміз келіп отыр. Жалпы негізгі сұхбаттың барысы қазіргі уақытта мынау сіздердің салаларыңызда атқарылып жатқан жұмыстар төңірегінде болмақ. Дей тұрғанмен мына көктемгі шақырту науқанынан бастағым келіп отыр әскерге. Қанша азамат осы уақытқа дейін әскерге аттанды, немесе әлі де қазіргі уақытта осы бойынша жұмыстар жүріп жатқан болуы керек, осы тұрғысында аз кем ақпарат берсеңіз. Шымкент қаласы қорғаныс істер жөніндегі департаменті қазіргі таңда Шымкент қаласы бойынша көктемгі шақыру науқаны кезінде жұмыстарын белсенді жоспарлы түрде атқарып жатыр деп айтсақ болады. Енді қарулы күштер қатарына әскерге шақырылушы азаматтарды қазіргі таңда 500-ден аса азаматтарды әскер қатарына шақырылды деп айтсақ болады. Енді көктемгі шақырылды өзі айтып өткендей наурыз айынан бастау алған көктемгі шақыру осы маусым айының соңына дейін жүргізіледі. Жақсы, мынау енді тағы да бір сауалым. Жас сарбаз әскери патриотты қозғалысы тұрғысында болып отыр. Осы уақытқа дейін біздің өңірімізде, мынау бұрынғы оңтүстік Қазақстан облысы кезінде жас сарбаз қозғалысы өте жақсы қарқын алды. Одан кейін бертін келе Түркістан облысы бөліндік, одан кейін Шымкент қаласы. Ал енді қазіргі уақытта Шымкент қаласының жас сарбаз патриоттық әскери қозғалысының деңгейі, қарымы қандай? Жас сарбаз әскери патриоттық қозғалысы өздеріңізге белгілі елбасының арнайы жолдауының ішінде патриоттық тәрбиені көтеру мақсатында бастама алған болатын. Енді Шымкент қаласы өз алдына республикалық маңызы бар қалалар қатарына кіргендіктен қазіргі таңда жас сарбаз сыныптары орта білім мектептерінде ашылған, өз алдына қазір жоспары бойынша, бағдарламасы бойынша жұмыстарын атқаруда. Енді арнайы есепке деп айтатын болсақ, қазіргі таңда 14 сынып ашылған қалалық орта мектептерде. Жалпы алғанда 500-ге тарта оқушы жас сарбаз сыныбы арнайы бағдарламамен білім алуда, оқу патриоттық тәрбиелерін жалғастыруда. Ринат мырза, енді қазіргі таңда бұдан бөлек Шымкент қаласында жергілікті әскери басқару органдарында қандай жұмыстар жүргізіліп жатыр? Әскери патриоттық тәрбие бойынша ма? Енді қаламызда Шымкент қалалық қорғаныс істер жөніндегі департамент болған, оған бағынысты Абай әл-Фараби және Еңбекші Қаратау қорғаныс істер жөніндегі басқармалар бар. Енді қала болғаннан кейін 4 аудандық аумаққа бөлінгеннен кейін ол жерде де өз бетінше жоспарлы жұмыстар ұйымдастырылуда. Негізгі бағыт-бағдар мысалы деп айтатын болсақ, Абай әл-Фараби аудандарына қарасты мектептерде жас сарбаз сыныптарының бағдарламасы бойынша Еңбекші Қаратау аудандарының, жалпы енді қала деп айтамыз ғой, мен жа қалалық мөлшерде айтып отырмын, 14 жас сарбаз сыныбы ашылған. Қазіргі таңда енді осы патриоттық тәрбиені көтеру мақсатында қалалық деңгейде мынау әскери патриоттық тәрбиені шыңдау мақсатында жергілікті атқарушы органдармен бірлескен жұмыстар жүргізілуде. Енді мынау мен білетін жыл сайын дәстүрлі түрде өтетін мынау айбын жиыны болушы еді. Биылғы жиын өтті ме, немесе кейінге шегерілді ме, өту форматы өзгерді ме деген сауал туындайды. Сұрақ өте орынды. Біз патриоттық тәрбиеге келіп тірелгеннен кейін жас сарбаз сыныптарының арасынан құралған тәрбиеленушілерді республикалық айбын әскери патриоттық жиыны сайыстарына, жарыстарына қатыстыру көзделген. Енді артқа қарай былтырғы мәліметке сүйенетін болсақ, былтыр енді мына карантиндік шараларға байланысты онлайн түрде өткізілген болатын айбын республикалық жастар жиыны. Ол мына қыркүйек айы мен қараша айының аралығында өткізілді республика деңгейінде.
Енді 21-ші жыл биылға да сол 42 ай мен қараша айында онлайн түрде өткізілу жоспарлануда. Бірақ енді ол жердегі талап былтырғыға қарағанда сәл күрделілірек болады деген жоспар бар. Қатысушы команданың да саны көбейетін сондай жоспарда көрсетіліп тұр. Енді қазіргі таңда Шымкент қаласында осы жастар басшылықтарынан құралған тәрбиеленушілеріміз сол айбын жарыстарына қатысуға іріктеуден өткізіліп қазіргі таңда жоспарлы жұмыс жүргізілуде. Енді сол айбын іріктеу кезеңіне өзгерістер күрделі болуы мүмкін деп жатсыз ғой. Ал ол жерге талап ережелерді кім бекітті? Кімнен ұсыныс болады? Тағы да айналып келгенде жастардың патриоттық тәрбиесін және отанға деген сүйіспеншілігін арттыру мақсатында қазіргі жастарға талап етілетін мына қазіргі деңгейдегі білім тәрбиені насихаттайтын және осы қазіргі біздің технология қазіргі жағдайдағы балалардың білімділігін шеберлігін арттыру мақсатындағы қолданбалы спорт түрлерінің және де осы атқарар көрер сайыстағы шеберліктерін анықтайтын конкурстарды күрделендіретін жоспарлар енгізілуде. Енді айбын әскери патриоттық жиынын осы пандемияға дейін өзіңізбен бірлесіп талай осы айбын әскери жиынын іріктеу кезеңін түсірдік, сол кезде балдардың қарымын көрдік, балдардың талпынысын көрдік дей тұрғанмен осы саланың маманы ретінде өзіңіз не айтар едіңіз? Балдардың айбын әскери патриоттық жиыны балдарға не береді? Я болмаса ол жерде қатысушы балдардың біліктілігі, қарқыны, қарымы қалай? Әскери патриоттық тәрбиенің өзі біз болашақ еліміздің жастарын осы жасөспірім кезінде тәрбиелеу алға мақсат болып қойылған деп есептейміз. Өйткені әрбір жасөспірім мектеп жасында осы патриоттық тәрбиеге өте көңіл бөлу керек. Өйткені біздің ертеңіміз жастар, болашағымыз жастар дейтін болсақ, осы бастан патриоттық тәрбиеге көңіл бөлуіміз керек сияқты. Ал енді қарап отсақ, осы патриоттық тәрбиенің мына өскелең ұрпақтың, жасөспірімнің өсіп келе жатқан кездегі мына денсаулығын сауықтыру, болашаққа бағыт-бағдар беру, еліміздің тыныштығын күзету, қарулы күштердің маңыздылығын осы жасөспірім кезінде санасына құйылатын болса, біздің ертеңіміз жастар мына патриотты біз жоғарғы деңгейге көтердік деп есептейтін едік. Сол себепті қазіргі жағдайдан мектеп жасынан жасөспірім кезінен патриоттық тәрбиені қолға алуымыз дұрыс деп есептеймін. Жақсы. Ринат мырза, енді көрермендермен тағы да алда қандай жоспарларыңыз бар, бөлісе өтсеңіз? Жоспарымыз еліміздің ертеңі жастар болатын болсақ, мына республика деңгейіндегі, облыстың деңгейіндегі, қаланың деңгейіндегі патриоттық тәрбие, патриоттық мына клубтардың жарысы, сайысы біз әрмен қарай, алдыға қарай жандандыруымыз керек. Енді қазіргі таңда онлайн сайыс болып, онлайн жарыс болып, мына айбын республикалық жиына дайындық қазір жүргізілуде. Енді балалардың дайындығын машықтандырып, шыңдап, осы онлайн сайыста Шымкенттің абырой беделін асқақтататын жастарымызға жақсы дайындық деңгейімен атсалысу болу керек болып тұр. Қазіргі таңда мектептердегі осы жастар басшылықтарының санын көбейту, жастарды патриоттық тәрбиеге тарту қазіргі жоспарда. Енді оның бәрі айналып келгенде жергілікті атқарушы органдардың бірлескен жұмысының нәтижесі деп айтсақ болады. Өйткені біз бастама бастағанмен бізге қолдайтын, бізге қолдау көрсететін, бірлескен жұмыстың нәтижесін көрсететін жоспарлы жұмыстар қажет деп есептеймін. Иә, бірлік бар жерде тірлік бар дейді ғой, сол бірлік пен тірліктеріңіз өте көп болсын. Ал тағы да бір сауалым орай келіп тұрғанда сұрағым келіп отыр. Осы 7 мамыр күні Отан қорғаушылар күніне байланысты, мынау ата-ананың сонымен қатар дәл осы қорғаныс саласының мақтанышына айналған сарбаздардың суреттерін қала аумағында негізгі көшелерге мына билбордты ілу бойынша көптеген жұмыстар жүріп еді. Енді алдағы уақыттарда дәл осындай жалғасын таба ма деген сұрақ туындап отыр. Бұл билбордтарға үздік сарбаздардың суретін ілу бастамасы айналып келгенде осы патриоттық тәрбиенің, патриоттық рухты көтеру, жастардың арасындағы сананы ояту, әскерге деген құштарлық, отансүйгіштікке деген тәрбиенің негізінде жоспарланған жұмыс болатын.
ол үздік сарбаздардың суреті былтырғы күзгі шақырылым кезінде әскерге аттанған сарбаздардың қазіргі таңда әскери бөлімдерде шекара қарулы күштер ұлттық ұлан осы бағыттар әскер тектерінде өз міндеттерін белсенді атқарып жатқан сарбаздардың суреті қалалық билбордтарға ілінген болатын. Ол да бір тәрбиенің бір бөлшегі деп айтсақ болады. Әрбір азамат қызмет жасап жатқан өзінің ұлының үздік сарбаздар қатарынан көруі ата-ана үшін үлкен абырой бедел деп өзім есептедім. Сол себепті бұл да жұмысының ары қарай жалғасын табады. Қандай ата-ана болса да ұлының жетістігімен қуанғаны және әскеріміздің имиджін көтеру, абыройын көтеру, асқақтату әрбір қазақтың, әрбір отан қорғаушы әскери қызметшінің міндеті деп білемін. Жақсы, соңғы тағы да бір сауал. Бұл сұрақты қойғым келіп отқан себебі көптеген көрермен де бізден редакциямызға келіп түсетін сауалдар. Мәселен, Ұлы Отан соғыс ардагерлеріне қатысты тың ақпараттарды, мәліметтерді, құжаттарды дәл осы сіздердің қорғаныс саласындағы департаменттен алуға мүмкіндік бар ма? Қандай ұсыныс, я болмаса қандай кеңестер айтар едіңіз? Ұлы Отан соғысында қатысып қаза болған, болмаса сол қатысушылар туралы мәліметті алу үшін әрбір азамат өзінің тұрғылықты мекенжайы болса бойынша қорғаныс істер жөніндегі басқармалардың көмегіне жүгінсе болады. Екіншіден, қазіргі таңда біз мына цифрландырылған электронды бағдарламалар дейміз ғой, интернет сайттарда Ресей Федерациясының архивтік мәліметінен өзі кіріп алса да болады. Егер де ол мәліметке көңілі толмаған жағдайда, толық мәлімет алмаған жағдайда қорғаныс істер жөніндегі басқармалар арқылы Ресей Федерациясына хат жолдауға мүмкіншілік туындайды. Архивтік мәлімет алуға жазбаша түрде. Жақсы, рахмет. Уақыт бөліп келгеніңізге үлкен алғыс білдіреміз. Дейтұрғанмен мынау сұхбат соңында өзіңіздің қорытынды сөзіңіз, я болмаса өзіңіздің таңғы тілегіңіз болса, одан кейін сұхбатымызды аяқтасақ. Енді өзіңіз айтып өттіңіз, бірлескен жұмысымыздың нәтижелі болсын деп, әрқашанда мына еліміз тыныш болсын, берекелі, мерекелі елімізде өмір сүрейік. Жалпы бір сөзбен айтқанда, бейбіт өмірдің отан қорғаушысы болайық. Әрбір қазақ елім деген, жерім деген, отан сүйгіштік, отанға деген құрметті, қасиетті, борышты, міндетті, парызды атқарар жетістіктер мол болсын деп айтқым келеді. Иә, сізге де үлкен алғыс білдіреміз. Иә, қымбатты көрермендер, бізде қонақта болған Шымкент қаласы қорғаныс істер жөніндегі департамент бастығының орынбасары Ринат Мадияров мырза болатын. Біз бағдарламамызды әрмен қарай керемет әуез әнмен жалғастырамыз. Арнамыздан ауыспаңыздар.